Түркістан облысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі кәсіпкерлерді қорғауда көш бастап тұр. Департамент қолға алған бизнеске жол бастамасы да нәтижесіз емес. Жоба аясында жыл басынан бері мыңдаған кәсіби иесін құқығы қорғалған. Бұл туралы өңірде коммуникациялық қызметінде өткен брифингте айтылды. Бизнеске жол жобасы кәсіпкерлерге құжаттарды рәсімдеу кезінде қол ұшын созады. Әкімшілік кедергілер мен әуре сарсаңды еңсеруге көмектеседі. Мемлекеттік қызметшілер қабылдайтын шешімдердің мерзімі мен ашықтығын сақтауды қамтамасыз етеді. Біздің жұмысымыздың бір бағыты бизнестің дамуына кедергі келтіретін жемқорлық тәуекелдерін болдырмау, яғни бизнесті сыбайлас жемқорлық қысымынан кәсіпкерлікті әкімшілік кедергілерден қорғау. Өз кезегінде антикор кәсіпкерлерді қорғау бойынша жыл басында бизнеске жол жобасын іске қосты. Жобаның мақсаты бизнестің дамуына кедергі келтіретін түрлі әкімшілік кедергілерді болдырмау, лауазымды тұлғалар қабылдайтын шешімдердің мерзімдері мен ашықтығын сақтауды қамтамасыз ету. Жыл басынан бері кәсіпкерлікке кедергі келтірген үш лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Бизнес бастағысы келетіндерді несиемен қамту, грантқа қол жеткізу кезінде мәселе туындаған жағдайда агенттіктің 14-24 байланыс орталығына хабарласуға болады. Түркістан әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы шарттық міндеттемелерді орындау кезінде кәсіпкерлерге пропорционалды емес айыппұл санкциялары мен тең емес шартты құқықтық қатынастар белгілеп, 9 кәсіпкерге 226.530.000 теңге айыппұл негізсіз салынған. Кәсіпкерлердің шағымдарын қарау нәтижесінде Түркістан әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы шарттардың талаптарын қайта қарап, айыппұл санкциялары бойынша талаптарды кері қайтарды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мемлекеттік құрылымдар кәсіпкердің ісіне негізсіз араласуы заңға қайшы деп отыр. Бизнес өкілдерінің жұмысына тұсау болу мемлекет саясатына жасалған кедергі болып табылатынын қатаң ескертеді. Тық еткен тауыққа да тамшы су таппай отырмыз. Бұл шүмектен таңдайлары қанып су ішпеген Қазығұрттағы Қызылдала ауыл тұрғындарының жанайқайы. Сығырайған жарықтан тұрмыстық техникаларымыз күйіп бітті, газды армандамайтын да болдық. Мәдениет үйі мен балалар алаңшасы атымен жоқ, жол салу үшін Қытайдан рұқсат алу керек екен. Өз елімізде тұрып өгейдің күйін кешіп келеміз. Аудан басшылығының құрғақ уәдесіне әбден тойдық. Енді президенттен араша сұраудан басқа амалымыз жоқ, дейді қара халық. Қызылдалалықтардың қызыл кеңірдек болып айқайласуының басты себебі ауыз су болып тұр. Жұрт аптап ыстықта әуітке құйып алған суларын әупірімдеп кәдеге жаратып келеді. Өйткені шүмектен су ақпағанына біраз уақыт болыпты. Халыққа емес журналистерге жолығуға келген билік өкілдерін жұрт жағадан алды. Ашынған тұрғындар тіпті төбелесіп те қала жаздады. Бір қызығы, журналистермен бірге ауылға билік өкілдерінің артынан іле шала ауыз су да келді. Оның өзі де арагідік. Бізге бұдан жергілікті билік халықтың жайын емес жеке бастың қамын көбірек күйттеп жүргендей көрінді. Шүмектен су ішпесе де әр үй айына 1500 теңгеден ақша төлеп келген. Ол қаржыға ешқандай түбірдек берілмейді деген. Халықтың жиналып шулап атқанының барлығы осына судың жағдайы, жолдың жоқтығынан, светтің аздығынан мінекей халатиліктер күйіп жатыр. Кір жуамаймыз стиралкаға вообще. Свет аз кешке таман вообще өледі. Жұрттың бәрі кешке таман үйінің светін жаққан кезде свет деген вообще өшеді. Слабый, нан вообще жабамаймыз. Судың мәселесі жылда осы бізде келеді. Жылдағы мәселе осы. Келеді, су келеді деп әкімдер келеді, бірақ вообще су келмейді. Бұның бәрі жалған ақпарат. Ауылға ауыз су Ақбура өзенінен өз екпінімен арнайы құбыр арқылы ағып келеді. Қызылдалы елді мекені қырда орналасқан, сондықтан жазда су деңгейі төмендегенде шықпай қалады. Жоба маған дейін жасалынып кеткен, дейді ауыз су мекемесінің басшысы. Қызылдала келмейтін себебі Қызылдалада жолда көрген шығарсыздар, дәу-дәу үлкен жотық төбелер бар. Сол төбелерден судың самачок шығып келуі жаңағы трубаның жаңағы 89 труба қойылған жарылады. Бір жарылса, бөлді ауа жиналады, басқа болады, сонымен 2-3 күн ремонтталғанша су тоқтап қалады. Біз билік пен әкімдіктер үшін тек сайлауда ғана керекпіз. Өйткені сол кезде іздеуші де, келуші де көбейеді. Күні кеше сайлауда атыздардай партияға қатты сенген едік. Алайда ауыл төрге шықпады, қайта күйіміз кері кетті, дейді тұрғындар. Ішіп отқан суымыз сол Ақбурадан келеді, сәлде болса сәл тұрланған ек. Енді қайтадан құдықтың суына көштік. Сүзіп ішіп отыр кейбір келіндер. Ауылға көбірек сеніп ек. Ауылдың жағдайын түсінеді ғой, халықтың жағдайын түсінеді ғой. Ауылдан шыққан азаматтар екен бұлар деп. Сол азаматтардың ешқайсын көрмей отырмыз ғой қазір. Шағын ғана ауылда қордаланған мәселе шаш етектен. Коммуналдық мәселені айтпағанның өзінде жайылымдық жері жоқ.
Ауыл жастары болса қалаға жұмыс деп сабылады. Енді көпшіліктің көкейінде жүрген талай мәселенің бірі осы үлкен Батыс Еуропа Батыс Қытай жолына қосылатын 6 шақырым жолды жөндеп берсе екен дейді. Ешкім ескірмейтін бір сорлау болып отырмыз. Сорпа жетер сорлау болып. Егініміздің тұрағы ау, жайылымымыздың. Үйдің түбіне шейін егін, оны кім егіп жатқанда білмейміз. Қалтасы тоқтар жеңіп егіп жатырда, біз сияқты айтып, шаруаман өзімен өзі күн көріп жатқандар отырмыз. Қорада малымыз қалмаулы, үйде өзіміз қалмаулы, басқа еш нәрсе жоқ. Аядай ғана ауылда мыңнан астам халық бар. Ауыл жастары талай мәдени шараларда толжарған. Дейтұрғымен жастардың барар не клубы, не бүлдіршіндердің ойын алаңы жоқ. Мәдениет үйі деп жатырмыз. Мәдениет, мен өзім мәдениет үйінде істеймін. Сол жерде акты залменен бір кабинетті берген. Құдайға шүкір, мен балдарымыз ауданнан, облыстан, Түркістаннан кеше бас жүлделерді алып келді. Жасап жатырмыз да, бірақ басқа күйіміздің бәрі қаңырап қалып кетіп жатыр қалар. Уәдені үйіп төгуден шаршамайтын билік өкілдері де бұл жолы сол ұстанымнан айныған жоқ. Ауыл іргесіне магистральды газ құбыры өткенімен Қызылдала халқы әлі тезектеріп от жағады. Қарақозы Абдалиев ауылдық округінің әкімі тіпті жайылымның жайын айтып шулаған жұртқа жекіп тастады. Ауылдың айналасын бәрі жар Қарақозы Абдалиев ауылдық округінде ең көп егістік осы Қызылдала елді мекенінде 6000 сенбесі онда. Мен айтып бер. Жоқ, мен беріп атым ғой, беріп атым ғой. Егістік деп айтайын. Басына түсіп келген айтып отыр. Мал өте алмайды. Оның бер жағында егістік тұр, ауылға тіреліп. Жоқ, дұрыс қой енді. Соны айтып отырмын ғой мен. Соны айтып отырмын ғой. Соны айтып отырмын ғой. Егістік жалпы жерде егістік жер. Ол пай үлестік жерге халыққа берілген. Халыққа берген сол пай үлестікке егіп отыр. Ауыл ішіндегі бағаналардың бірқатары шіріп құлауға шақ тұр. Жолаяқтың жоқтығынан біреудің жалғыз баласын көлік басып кеткен. Тайлы тұяғымен келіп халықпен ұрысып кеткен билік өкілдерінің сөзінен ұққанымыз жол мен газдың ауылы әлі алыс көрінеді. Жұрт жаңа Қазақстан Қазығұртқа жеткенше күте тұруларына тура келеді. Түркістан облысының прокуроры Мұрат Тілеубердиевтің бастамасымен Атамекен өңірлік кәсіпкерлер палатасы және одан өзге ірі кәсіпкерлермен кездесу өтті. Күн тәртібінде бизнесті қорғау бағытындағы прокуратура органдарының жұмыс нәтижелері мен алдағы міндеттері тыңдалды. 2023 жылдың 5 айында облыстың прокуратура органдары қабылдаған шаралардың нәтижесінде 4000-ға жуық кәсіпкердің құқығы қорғалған. 42 лауазымды тұлға түрлі жауаптылыққа тартылған. 7 заңсыз тексеру фактісі анықталып, 100-ден астам әкімшілік істердің күші жойылған. Бас прокурордың 22 жылғы 2 қыркүйектегі нұсқауы қолданысқа енгеннен бастап кәсіпкерлерге қатысты қылмыстық іс тергеу 3 есеге азайды. Кәсіпкерлердің тұрақты жұмысы бүгін ел экономикасының дамуына кепілдік беретіні сөзсіз. Біздің облыстың тұрғындары бастамашыл, еңбекқор, ең бастысы оларға бизнесті дамыту үшін тиісті жағдайлар жасау қажет. Кредиттер болсын, субсидиялар, мемлекеттік гранттар алуға және бизнесті мемлекеттік қолдаудың басқа да тетіктеріне өтінімдер саны жылдан жылға асып келеді. Мемлекет басшысы прокуратура органдарына басымды инвестициялық жобаларды сүйемелдеу жөнінде нақты тапсырма берді. Бұл прокурорлық қадағалаудың жаңа бағыты. Осыған орай Экокультур Евразия және Саутс Ойл жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшыларының инвестициялық жобалары қаралды. Ең басынан бастап біздің кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау біздің міндет. Бағана шарада атап өтіп кетті, 2022 заңнама өзгерді, жаңа прокуратура туралы жаңа конституциялық заң қабылданды. Бізге жаңа міндеттер жүктелді. Сол міндеттерімізге сай бүгінгі күні қызметімізді атқарып келе жатырмыз. Қылмыстық қудалауда, қоғамдық мүдделерді қорғау саласында заңнама, кәсіпкерлердің бәрін құқықтарын қорғау. Жиынның қорытындысы бойынша Түркістан облысының прокуратурасы және кәсіпкерлер палатасы арасындағы өзара ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойылды. Жеке тұлғалар кірістер мен мүлкі туралы декларация тапсыруға міндетті. Қазір активтер мен міндеттемелер туралы декларацияны тапсыру мерзімі аяқталған. Оның аясында мемлекеттік қызметшілер мен оларға теңестірілген тұлғалар, сондай-ақ олардың жұбайлары декларация ұсынған. Жалпыға ортақ есеп берудің тиімділігі орасан дейді мамандар. Декларацияда табыстың түрлері бойынша жеке табыс салығын көрсету және есептеу қажет. Сондай-ақ мемлекеттік салық органдарына кіріс әкелетін кез келген мүлік көрсетілуі керек. Бұл декларация жаңа 250.00 нысанында бекітілген. Яғни біз осы жеке тұлғалардың активтері мен
міндеттемелер туралы салық декларация тапсыру міндеттелеміз. Біздің Түркістан облысы бойынша осы биылғы екінші кезеңге осы салық декларациясын табыс етуге 248 мың, яғни 250 мыңдай адам міндеттеліп отыр. Ал бүгінгі күнге осы бізге 60%-дай адам осы салық декларациясын тапсырды. Яғни 146 мыңнан аса жеке тұлға осы 250-00 салық нысанындағы декларациясын бүгінгі күнге шейін біздің мемлекеттік кірістер органына тапсырған болып есептелінеді. Декларацияны дұрыс емес немесе уақытылы ұсынбаған жағдайда салық органдары бірінші рет ескертумен шектеледі. Бір жыл ішінде кемшілік қайталанса, 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Егер салықтар мен бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы мәліметтер қамтылмайтын болса, онда жеке тұлға салық органдарына ескерту алуы мүмкін. Бізде өйткені салық төлеушілердің уақытылы тапсырғаны бізге өте ыңғайлы. Өйткені уақытылы тапсырмаған жағдайда біз ол кісілерге уақытылы тапсырмаған үшін әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске сәйкес шара қолдануға мәжбүр боламыз. Себебі уақытылы тапсырмаса бірінші кезең үшін ескерту, екіншісінде 15 айлық есептік көрсеткіш, сонымен қатар дұрыс толтырмаса 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әкімшілік айыппұл салуға тура келетін болады. Сол себепті біз осы Түркістан облысының тұрғындарын барлығын осы 250-00 нысандағы 250 және 270 салық декларациясын уақытылы және сапалы тапсыруға шақырамыз. Декларацияға электрондық түрде салық төлеушінің кабинеті арқылы қол жеткізуге болады. Сондай-ақ, e-салық азамат мобильдік қосымшасынан алу мүмкіндігі қарастырылған. Мемлекеттік кіріс органдарына халыққа қызмет көрсету орталығына келу тәртібімен тапсыруға да болады.